Сәлем достар, жалпы шахмат сүйер қауым. Менің есімім Нұрқадыр болады. Алдыңғы сабақты жалғастырамыз. Екінші сабақ почти. Двойной удар сабағының жалғасы. Бұл екінші сабақта біз жаттығуларды орындайтын боламыз. Қос соққы тәсіліне байланысты. Ал алдыңғы сабақтағы тапсырмалар қайталап өтейік. Төртеу. Бұл жерде слонмен шах, двойной удар болады. Шах міндетті түрде қашады, жеп аламыз. Так, одан кейін бізде мынауда алдыңғы сабақта көрсеттік. Слонмен жейміз. Ол қайсымен жеде разница жоқ. Двойной удар болады. Келесі бізде ферзь қоямыз. F4-ке. Бұл да двойной удар болады. Екеуіне мат болады, или слон жейміз. Екеуінің бірі болады. Слон қашса мат болады. Маттан қашса слон жейміз. Келесі бізде жүріс ақтардан ладьяны жертіп аламыз. Шах болады да, шах. Ладьяны жертіп аламыз. Олар жит. И пешканы жертіп аламыз. Опа, ана жерде алдыңғыдай слонды қапты тағы. Осы мына жерде ат болады. Мына жесе атпен мына жерге не болады? Двойной удар болады. Міне қоямыз, жертіп алады, жит. Мынамен жесе, мысалы, былай двойной удар болады. Келесі бізге осындай жағдай келіп қалатын болса, егер пешканы алға жүреміз, и двойной удар болады. Шах. Шах енді пешканы жей алмайды, өйткені біздің король қорғап тұр. Сондықтан ол қашады. Қашқанда да ладьяны қорғау үшін ол мына жерге қашады. Егер мына жерге қашатын болса, пешканы жеп аламыз да. Сол үшін хотя пешканы жеп алайын дейді, ол мына жерге қашады. Біздің пешканы ферзьге шығармау керек, ол осы жерге қашады, и біз атпен қос соққы жасаймыз. Двойной удар. Келесі бізде бұл жерде қос соққы болған кезде ол корольмен любой бір жерге қашсын, мына жерге қашсын, и жеп аламыз да, ары қарай мына ферзьге шығарамыз, сөйтіп бүйтіп. Бізде ат бар дегендей, король бар, ел бар, жұрт бар дегендей. Келесі бізде мынандай позиция келеді. Ақтардың жүрісі. Бұл жерде ақтар не істейді? Мынандай супер бір жүріс жасайды. Слон C4 деген жүріс жасайды. Жүріп көрейік. Двойной удар болған сияқты болды енді, бірақ ферзь жақпайды. Ферзьбен жит. Жертіп алға почти. Жертіп аламыз. Жит. И атпен D6-ға жүреміз. Двойной удар. Двойной удар. Шах. Амал жоқ, ол қашады. Любой бір жерге қашсын. Ферзьін жеп аламыз. Келесі бізде мынандай позиция болады. Ақтар жүреді. Бұл жерде просто үшін атпен E5-ке жүреміз. Сонда двойной удар болады. Жүреміз. Шах. Мына жерге жүре алмайды. Мына жерге пеш қарап тұр. Мына жердің бәріне король қарап тұр. Мына жерге жүрсін, мысалы. Мына жерге ат қарап тұр. Мына жерге жүрсін. Ладьясын жеп аламыз. Ары қарай пешкімен ферзьге шығамыз. Ат бар дегендей көмектеседі. Келесі бізден мынандай жағдай. Ақтар жүреді. Бұл жерде не істейміз деген сұрақ. Бұл жерде қандай двойной удар жасауға болады? Бұл жерде бүйтеміз. Ладьяны пешке қорғап тұрған жерге қоямыз. Шах болады. Корольмен жей алмайды. Жейін десе мынау пешке қорғап тұр. Пешкін жейін десе король қорғап тұр. Король мына жерге жүре алмайды. Өйткені ладья қарап тұр. И амал жоқ, мына жерге жүрсін. Мына жерге де жүруге болатын еді. Разница жоқ. Біз атын тегін жеп аламыз. Ары қарай енді бүйтіп жүрсе, былай қоямыз. Ойбай, былай қоямыз. Одан кейін тағы жүрсе, жейміз ары қарай. Жеңеміз ғой үшін. Келесі. Біз ақпыз. Қаралар мына жақтан бастап келіп ферзьге шығайын деп тұр. Қазір біз болмайтын нәрсе жүрсек, ол ферзьге шығып кетеді.
Сол себепті двойный удар мына жерге жүреміз. Ладья d3 шах болады. Амал жоқ, ол любой бір жүріс жасасын, мына жерге жүрсін. Жеп аламыз. Двойный удар. Келесі бізде мынау ақтар жүреді. Бұл жерде бітеміз. b3-ке жүреміз. Егер осындай позицияға кеп қалсақ, шахмат ойнайтын кезде корольді b3-ке жүреміз. Енді ол ладьясын жиндеп тұр деп, ладьясы қашатын болса, бір жерге қашатын болса, мысалы, любой бір жерге қашатын болса, біз мат қоямыз мына жерден. Сол себепті ол мат болмас үшін король мына жерге жүреді, b1-ге жүреді, біз ладьясын жеп аламыз. Бұл да енді двойный ударға жатады мына. Король b3, двойный удар. Келесі бізде бұл жерде не істейміз? Бұл жерде ақтар жүреді. Бізде ферзьге шығып кетуге шанс бар. Бірақ мына ат деген бәле қарап тұр да, кедергі жасап. Сол үшін ат пен слонды жейміз. Двойный удар болады почти. Двойный удар болған сияқты болады енді. Бірақ олардың аты біз жесін. Біз ары қарай ферзьге шығып кетеміз. Ат не аламыз біз. Ары қарай енді қарамайтын. Не жүрсе де, мысалы мына жерге жүрсе, мысалы ары қарай ферзьге шығып кетеміз, жеңеміз. Келесі жағдай мына жерде двойный удар қалай жасауға болады? Бұл жерде алдыңғыға ұқсас. Мынаны ферзьге шығаруға болады да. Ол үшін король кедергі жасап тұр. Двойный удар. Шах болады и ладьяға двойный удар. Егер ол қашатын болса, или бір пешкін жейтін болса, біз ладьясын тегін жеп аламыз. Сол себепті ол ладья біздің слонымыз жейді. Біз ары қарай ферзьге шығамыз. Артынан қолайды, жете алмайды. Ферзьге шығып аламыз. Келесі бізде. Так, біз ақпыз. Ақтар. Бұл жерде не істейміз? Бұл жерде бүйтеміз. Ладья b5-ке жүреміз. Ладья b5, егер бұл двойный удар болып есептеледі, осы ладья b5-ке жүрдік. Ол егер слон қашатын болса, бір жерге қашатын болса, біз мат қоямыз. Ферзь. Мыналарға король қарап тұр. Мат болып қалады. Сол себепті мат болмас үшін ол былай жүрсін. Біз слон жеп аламыз. Двойный удар. Келесі бізде біз ақпыз. Осындай позиция болатын болса, біз не істейміз? Біз былай істейміз. Корольді мына екеуі тұрған айдалада. Осы екеуінің қасына король жақындатамыз. Король b5-ке жүреміз. Енді мынау қайсысын қашса да біреуін жейміз. Не жүрсе де, мысалы, ладья қашатын болса, слонын жеп аламыз. Слон қашса, ладьясын жеп аламыз деген сияқты. Енді ладьяның құны 5 пешке, слонның құны 3 пешке болғандықтан ладьясы қашсын. Мысалы, любой мына жерге қашсын. Ол кезде ладьямен жейміз. Былай жесе, былай жейміз. Солай жеңеміз. Ары қарай бір ладья бар бізде. Матты қою қиын емес. Оны өздеріңіз почти білесіздер. Келесі бізде мынандай позиция. Біз ақпыз. Бұл жерде қалай двойный удар жасауға болады? Бұл жерде двойный ударға корольді айдап келеміз ғой. Мына жерден шах дейміз. Ол мына жерге жүре алады, мына жерге жүре алады. Екі жерге жүре алады. Қайсына жүрсе де бізге разница жоқ. Ортасына двойный удар аламыз. Шах и слонға атака. Король қай жерге жүрсе де слон жеп аламыз. Келесі біз ақпыз. Так, мына жерде не істеуге болады? Мына дұрыс жазылған ба өзі? Бір көріп жіберейін қазір. Дұрыс. Так, бұл жерде ат. Дұрыс, мынандай ғой. Ақтарда, мысалы, 1 пешке, 2 пешке, мынау 3 пешкенің құны 5 болады. Мен 10. Оларда ферзь бар. Ферзін қалай ұстап алуға болады? Проблема емес, короче, без проблем. Ладьяны жертва қыламыз. Ол обязательно жеу керек. Жемесе, егер біз жейміз. Өйткені шах двойный удар болып тұр. Ол жейді. И екінші двойный удар кетеді атпен. Бұл жерге былай жүреміз. Двойный удар. Шах былай жүрсін, біз атпен жеп аламыз.
атымыз жесе ары қарай екі пешка бар бізде. Ферзге шығып кетеміз. Келесі мынандай жағдай. Ақтар жүру керек бұл жерде. Бүйте салады просто. Корольмен мына жерге қашса, жүрсе, ашып шақ беру дейді бұны. Ладьяның жолындағы затты алып тастаймыз, фигураны аламыз да, и шах болады. Ол енді қашу керек бір жерге. Или алдын жапса болады, или қашса болады. Алдын жапса біз жеп қоямыз. Сол себепті ол қашады. Қашса да жеп қояды дегеніміз ғой. Сонымен жеңіске жетеміз. Келесі мынандай жағдай. Біз ақпыз, ақтармен ойнаймыз. Осындай позиция болып қалатын болса, ақтар жүретін болса, егер осы жерде корольді F7-ге жүреміз. Слонға келіп жатырмыз ғой, слон жеуге. Қаралар бері қарай келіп жатыр. Бұлай қорғап тұрған жоқ. Бұл пешка бұлай қарай жүреді бұлар. Сол себепті бұл слон қашу керек енді. Қашпаса жейін деп тұрмыз. Неқа қашса жеп қоямыз. Неқа қашса бүйтіп барамыз, шыға алмай қалады. Тағы жеп қоямыз. Сол үшін неқа қашады. Неқа болғанда H6-ға қашады. H6-ға қашса, біз мынандай двойной удар жасаймыз. Атты G4-ге жүреміз. Двойной удар. Шах болады и слонға атака. Ол не жүру мүмкін? Бұлай жисасын, біз не саламыз. Жеңеміз. Бізде екі фигура бар. Жеңгенде енді мына екеуін тоқтатып аламыз. Мына ниче болады сонымен. Өйткені біз атпен, слонмен мат қою өте қиын почти. Мүмкін емес десек те болатын шығар. Келесі. Мына жерде ақтар жүреді. Бұл жерде не істейміз? Бұл жерде не істеймде? Міне. Корольді мынаған атака жасағандай боламыз. Король C7-ге жүреміз. Мынаған атака жасағандай болып тұрмыз, бірақ бұл қашатын болса, егер қашатын болса мат болады мына жерден. Допустим, қашты дейік. Жүреміз. Мынаған мынау қарап тұр. Мына жерге қашамайды. Мына жолы ладья қарап тұр, мат болады. Сол үшін ол қашпайды ол. Ол мына жерге жүреді сол үшін. И біз ладьясын жеп аламыз. Ол үшін двойной удар болды. Келесі мынау. Енді бұл жерде сәл қызықтау енді. Үш түрлі жағдай болуы мүмкін. Бұл жерде бетеміз. Бағанақ сияқты. Мынау ладьяның жолында ат тұр ғой. Осы атты ашып қаламыз ғой. Ашып қаламыз. Мына жерге. Шах болады. Ой, шах. Енді мына жерге жүру мүмкін. Мына жерге жүру мүмкін. Мына жерге жүру мүмкін. Мына жерге жүргенін қарастырып көрейік. Бұлай жүретін болса, атпен двойной удар болады. Жүреміз, двойной удар. Слонды тегін жеп аламыз. Шах қашады. Ал егер бұл жерден мына жерге қашса. Бұл жерге қашса, не істейміз бұл жерге қашса? Мына жерден шах береміз. Ол енді мына жерге қашса егер не болады? Не қағашатымыз ол? Мынаны тегін жеп алса дегеніміз ол. Несін уайымдап жатырмыз. Келесі. Келесі мына жерде біз ақпыз, ақтар жүреді. Двойной удар мынандай. Пешка. Мықты удар болды. Егер бұда бірақ жүріс бар. Шах. Ол корольмен жей алмайды. Мына жерге қаша алмайды. Амал жоқ, ферзбен жейді. Біз мына слонмен мат қоямыз. Мат. Басында қарап тұрсаң, қаралар жеңіп жатқан сияқты. Ферзі бар. Бірақ түрі оттай береді. Мат болды. Отылды қаралар. Келесі бізден мынандай. Бұл жерде не істейді? Бұл жерде не істейтін еді бұл жерде? Жүрсе. Осылай жүреді. Мынау. Слонын ұстап аламыз ойда қырда. Мына слон енді қашу керек. Қашпаса жейін деп тұрмыз. Қай жерге қаша алады? Мына жерге қашса, ладья қарап тұр. Ладья қарап тұр.
Маған оң қарап тұр, қашамайды. Мына жерге қашса, король қарап тұр. Маған да қашамайды. Маған да қашамайды. Енді мына жерге қашсын. Мына екеуінің біреуіне қашса, мысалы мына жерге жүрсе, двойной удар болады. Бұлай жүреді, жеп аламыз. Ал мына жерге қашса, да тұрсын деп болады. Мына жерге жүре алмайды. Мына жерге жүре алмайды. Мына жерге жүрсін мысалы. Мына жерге жүрсе бағанағыдай болады. Двойной удар. Мына жерге жүрсе, былайынан шах дейміз. Екеуінің біреуінде қашады. Мына жерге жүрсін. B4 пен двойной удар. Слон жеп аламыз. Ары қарай мат қоямыз ғой. Келесі. Келесілерін енді істеймін қазір. 1 минут. Так, мінекей дайын. Так, 14 тапсырма бар екен бізде. Мына 14 тапсырманың алғашқысы. Так, бізге осылай беріледі. Осындай позиция. Ақтар жүреді. Бұл жерден қалай двойной удар жасаймыз? Ойлан көріңіздер. Бұл жерде бүйтеміз. Ферзь F3-ге жүреміз. Шах болады, дұрыс па? Шах. И слонға атака. Енді ол атты жеу мүмкін мына жерде. Атты жей салу мүмкін. Бірақ атты жейтін болса егер, біз D1-ге жүреміз. Шах и артында ферзь тұр. Қашатын болса, ферзьін жейміз. Қашатын болса болғанда қашады ол. Басқа вариант жоқ ол жерде. Енді осылай жеңіске жетеді екенбіз. Келесі. Так, мына жерде де ақтар жүреді. Бұл жерде не істейміз? Бұл жерде атты C8-ге жүреміз. Атты C8 жүреміз, шах болады. Енді бұнда қанша қашатын жер бар? Мына жерге қарап тұр. Мына жерге қаша алады, мынаған қашамайды. Мына жерге қаша алады, мынаған қашамайды. Ойбай, мына жерге жүре алады екен. Мысалы, мына жерге жүре алады. Осы жерге жүрсем, мысалы, онда мына жерден двойной удар болады. Ферзін жеп аламыз. Ал егер мына жерге қашатын болса, онда бұлай тағы двойной удар болады. Үшінші вариант. Мына жаққа қашуы мүмкін. Басқа вариант жоқ, осы үшеуін бірін таңдайды. Онда тағы да двойной удар болады. Осылай ферзін жеп аламыз. И бізде бір пешке бар. Солай ферзге шығарамыз, мат қоямыз. Жеңіс туын арқалаймыз. Көкке көтереміз. Бірінші келесі бізде не істейміз мына жерде? Ол жерде не істейміз? Атты мына жерге жүреміз. Шах. И ол пешкені жей алмайды. Мына жерге жүре алмайды. Ат қарап тұр. Мына жерге тағы жүре алмайды. Пешке қарап тұр. Мына жерге жүрсін, мысалы, ферзьге шығамыз. Атты жейміз, солай жеңіске жетеміз. Бұл жердегі негізі жүріс E6. Ат E6. Келесі. Бұл жерде бізге шах деп тұр. Біз ақпыз. Ақтар жүреді. Мына жерге қашамыз. Пешкені бере саламыз. Ол пешкені жеп алданатын болса, жесе, мысалы, біз король C4-ке жүреміз. Енді ол ладьясы қашса, біз мат қоямыз. Үшеуінде жүре алмайды. Ал ладьясы қашпай егер король кететін болса, ладьясын жеп аламыз. Сол, бұл жерде осылай жүру керек. Келесі, бұл жерде не бұл? Бұл. Ладьяны жерге қоямыз. Ладьяны қояйық. Егер король қашатын болса, кететін болса, біз ферзін жеп аламыз.
Сондықтан ол тегін ладьяны жейді. И біз двойной удар. Двойной удар. Шах болып тұр ғой. Ол кетсін, мысалы мына жерге кетсін, и ферзін жеп аламыз. Двойной удар. Енді мына жерде не істейміз? Бұл жерде. Атын жейміз мына жерде. Атын жейміз, ол пешкімен жейді. И корольді мына жерге қоямыз. d5-ке. Екеуінің біреуін қайсысы қашса екіншісін жейміз. Біреу қашса екіншісін жейміз. Бұлай. Ол да жейді. И корольді қоямыз. Енді мынау двойной удар. Двойной удар. Қос соққы. Слон кетсе, атын жейміз. Ат кетсе, слон жейміз. Ат кетті, слон жейміз. Бұл да двойной удар. Келесі мына жерде. Не дейді? Не дейді? Шах десек. Шах дейік. Ол. Мынаны жеуі мүмкін. Не істейтін еді ол? Бір көріп жасадық. Оны жейді ғой негізі. Қазір. Не ол? Жүрсе, жесе, мынаны жейміз. Шах. Мынаған қашамайды, мынаған жүреді. Мынаны жейміз. Бұлай кетеді. Мынаны шығара саламыз, жейді. Ары қарай бізде ладья бар. Осылай жеңіске жетеміз. Келесі. Көрген пайдасы тимеді, көрмедім мынаны. Так. Келесін көрейік. Мына жерде не істейміз? Қалай двойной удар жасаймыз? Біз ақпыз, ақтар жүреді. Бұл жерде атта d6-ға жүреміз. Мынаған атака. Бұл қашады мына жаққа. Любой жерге қашамайды. Бір жерге қашсын. Мына жерге қашты. Кетті. Одан кейін аттан шах. И двойной удар. Бұл жерде ладьямен жесе, біз ферзбен шах береміз, и мына жерде мат болады. Алдын еш нәрсемен жабылмайды, мынамен жабады жейміз, мат. Келесі, бұл жерде ақпыз e7-ге қоямыз. e7-ге емес, d7-ге қоямыз. Двойной удар. Енді амалжан болып жейді, жемесе ладьясынан айырылады. Бізде жейміз. Ферзге шығамыз. Келеді. Ферзге. Шығып кетеміз. Келесі. Мына жерде шах береміз. Тағы шах береміз. Қашады. Ладьясын жейміз. Шах. Бірақ жолы бар қашады. Тағы шах. Мына жерлерге қашамайды. Мынаған ғана қашады. И ладьясын жейміз. Двойной удар. Мына жерде двойной удар. Келесі. Мына жерде. Бұда былай. Бұда қаралар жүреді. Сағалтыға жүреміз. Ферзь сағалты. Двойной удар. Ферзь кететін болса, ладьясын жеп аламыз. Ферзь кететін болса болғанда. Так, ферзь жейді ғой, жейді бізді. Біз мынаны шах дейміз. Бірінші ладьяны жеп шах деп аламыз. Ол қашады. Біз мынаны пешкемен жейміз. Біз болғанда біз қарамыз мына жерде. Мына жерде қалай жақсақ болады. Осы тақтан бұрмай қойын. Келесі бізден мынандай тапсырма. Бұл жерде слонды жейміз, олар да жейді. И
3 нуля. Рокировка істейміз. Рокировка. Ұйқыға келді негізі. Түнгі 2 болып жатыр мына двойной удар. Мынау шах, мынаған. Мынау мысалы мына король сыз жерге жүрсе, біз жеп аламыз. Келесі бұл жерде не істейміз бұл жерде? Слон f7-ге жүреміз. Слон f7. Енді ол мысалы жейтін болса, ферзден айырылады. Сол үшін жемейді ол. Не қағажат. Ол кезде біз ферзін жейміз. Былай жейді. Ладьясын жеп аламыз. И плюс 2 отызға ие боламыз біз. Келесі. Шах. Былай қашады. Шах. Мына жақтардан қашамайды. Жабық. Қашты. H7. Шах. Мыналарға жүре алмайды. Шах. Шах. Енді мына жерге қашатын болса, біз ферзді 4-ке жүреміз, сонда двойной удар болады. Сол үшін ол сол жерге қашпайды, алдын жабады. Ладья G6-ға жүреді. И одан кейін біз корольді f7-ге жүреміз. Мынау ладьяны жүре алмайды. Мысалы мынаны жүрсін. Өйткені мынаны жүретін болса, ладьясын тегін жеп аламыз. Енді мынаны жүрсе, біз бәрібір жейдегіміз. Не жүреді, мат болады. Болды, осымен сабағымыз тамам болды, тамам. Қайырлы күн болсын. Келесі сабақта құдай қаласа жолыққанша подписаться кнопкасын басып, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, сөйтіп қалдырыңыздар. Жақсы.